жеттің арманына үлкен қызмет
кейін дамуға қарай тіршілік тілейміз деп. Бүгінгі күннің студент кезінен білетін болдым. Мынау Ғани Бұратбаев мектебінде біз 13 класта оқыдық. Қандай мынау көктемге қарай бүкіл сабақ, бүкіл жаңағы тіршіліктердің барлығы өзі көздің алдында өтеді. Не өтіп жатқанын, не қойып жатқанын бәрін білеміз. Сосын жаңағы факультет болып жаңағы қызылшы сала дейтінізбен жаңағы домбыра оркестр әрқайсысында соны мектепті тұрмыз, қарайтын тұрмыз. Анау ескі корпуста ана марксизм ленинизм есі кафедрасы болды, сол курста летний жаңағы эстрадный не бар тұрмын, соның жан жағының бәрі қаратал тұрын. Анау адамның көптігі біз көрінбей қаламыз бала екен, анау талдың басына шығып соны көретін тұрмыз. Сөйтіп арамыздың актерлік шеберлігін көрдік. Қозы көрпеш Баян Сұлу болып ойнады. Сосын жаңағы кімнің Баян Сұлу болып бір күш болып біздерден 3-4 жас үлкен кісімен екеуі өте жоғары деңгейде ойнап, сол жаңағы көрдік. Актерлік шеберлігінде домбыраның жаңағы тартқанда қандай бөлек тартады кейінгі жағдайдарын бәрін. Осында ағам студент кезінен бастап кірдік. Одан кейін Шолпан Пуменов филология педагогический факультет болдық қой. Сол күні Шолпан апамызбен екеуі бір жұмыс істедік. Ертеден қара кешке дейін сағат 9-дан бастап 5-ге дейін Шолпан отырады. Мен 8-ден бастап 10:30-ға дейін отырамын жаңағы бүкіл факультеттің тіршілігімен. Замдекан болдық барысымен. Сонымен осы ағаларымның арқасында замдекандықта да, декандықта да, жаңағы үлкен қайтыс болғанда сол декандыққа дайындап жүрген сияқты болып көрдім. Кейінгі кемшіліктерім осы құдықөмнен келіп сұрайтын ағалар дүниеге келген сияқты. Сондықтан осындай жағдайлардың барлығы адам болуымыздың тіршіліктің үстінде көрдік. Осы ағаларымыздың арқасында ол ашында түсінде оны жүріп үшін осында метафорлы қызмет болады. Біздің ағамыз алдына қойған мақсатына жету жағдайда әр уақытта соны жеңіп шығуға тырысамын деп. Ағамыз көп түсінеді. Ағамыз ағайынмен жақсы араласатын тұғын. Сондықтан да құдекеңнің бұл жерге жанашыры осы қалекте не болсын, қандай жағдайда болсын жаңағы құдекең соның басында жүретін тұрған. Соның несі шығар, мынау ұлды берді, қызды берді, қасында мынау Шолпан жеңгемізді берді. Бүлки өзі ұзаққа кеткенімен, өмірден озғанымен оның артында шығар осындай. Қанша физматтағы барлық жаңағы осы ғылыми Новосибирскке кетіп жатыр, Алматыға кетіп жатыр, Ташкентке кетіп жатыр, Москваға кетіп жатыр, Киевке кетіп жатыр. Міне осылардың барлығы сол ректордың жақсы болуының арқасында сол балдарға жаңағы направление бар, соны оқыңдар деп осындай арқылы қамқорлық жасап. Сондықтан да ағамыздың жақтан ері жайы болсын. Қалған өмірін мынау біздің Шолпанға берсін, мынау балдарына берсін, қызықшылығы мол болсын, немере шын өмірі қыз болсын.